Түркістан өңірі карантин шараларын сақтау нәтижесінде республикамызда орнықты дамуда. Тұрғындардың өмірі мен денсаулығын тұрақты бақылауда ұстап отырған мекемелердің бірі Түркістан қалалық емханасы. COVID-19 індетінің алдын алу мақсатында емдеу мекемесін атқарып жатқан жұмыстары жөнінде бас дәрігер сұхбатқа шақырған болатынбыз. Енді астында байқаған болсаңыздар, жаңағы контактсіз термометрия өткізіліп болғаннан кейін, егер де сізде қандай да белгілер анықталса, бізде жаңадан жасақталған фильтр бөлімі бар. Сол фильтр бөлімінде сіздерге көмек көрсететін болады. Ол фильтр бөлімінің бір алдыңғыдан ерекшелігі, бұрынғыдан ерекшелігі, бұл жолғысын біз мына балаларға, жүкті әйелдерге және ересектерге үш топқа бөліп қарайтын боламыз. Себебі ол жерде біз мына жүкті әйелдер мен балалардың иммундық системасының әлсіздігін, жалпы мына кез келген сырқатты қабылдап алу мүмкіншілігі бар екендігін ескере отырып, біз бөлек қабылдауды жөн көріп отырмыз. Одан бөлек ересектерді қабылдайтын және бір бөлек фильтріміз бар. Ол жақта біз жалпы негізі мына жалпақтымен айтқанда лас аймақ деп белгілейміз. Яғни сол жақта жаңағы инфекцияның белгісі бар барлық пациенттер, ол яғни мына жөтел, дене қызуын көтерілу ең басты белгі, жаңағы ентігу сияқты белгілерімен келгендердің барлығы сол жақта көмек көрсетіледі. Алғашқы диагнозы қойылады, қажетті жаңағы ПЦР анализі COVID-ға алынады сол жерде. Одан кейінгі кезекте көрсеткіштеріне қарай ол кісілерді біз, егер де амбулаторлық деңгейде емделу қажет болатын болса, ем тағайындаймыз. Не болмаса ауруханаға жатқызу керек болатын болса, біз жедел жерден осы жерге шақыртып, осы жерден тікелей жедел жәрдем арқылы біздің қалалық орталық ауруханадан жасақталған төсек орынға тасымалдайтын боламыз. Оған көрсеткіштер мынау адамдағы жаңағы оттегі мен қанығу дейді, жаңағы сатурация деп айтады. Осы сатурациясы бізде 85-тен төмен болған жағдайда біз ауруханаға жатқызуды уже әрекет жасаймыз. Қалған жағдайда біз бақылауды жасаймыз сол орында. Бақылаудан кейін жаңа изолятор деген бөлмеміз бар, сол жерде пока оқшаулап бақылауды жасап тұрамыз. Нәтижесіне қарай жаңа 3-4 сағат көлемінде егер жағдай жақсармаған жағдай болатын болса, онда біз ауруханаға жатқызуға қызмет жасайтын боламыз. Одан бөлек мынау біздегі мынау лабораторияның қуаттылығы деген мәселеге мынау облыс әкімдігінің жаңағы облыс қоғамдық денсаулық басқармасының бастамасымен қаржыландыруыменен бізге жаңа аппарат келді. Ол аппараттың тәуліктік қуаттылығы 500 болды. Бұрынғы бұған дейінгі аппаратымыз біздің 250 тұғын. Әрине онымен де біраз жұмыс атқардық. Қазіргі таңда біздің қуаттылығымыз тәулігіне 500-ге дейінгі анализге дейін көтеріліп отыр. Бұл дегеніміз, яғни бұл бір мезетте жаңағы көп халықты біз қамтуға мүмкіншілігіміз бар деген сөз. Қазіргі таңның өзінде біздер тәулігіне сол жаңағы 500-450-дің айналасындағы анализдер істеп отырмыз. Яғни қандай белгісі бар адамдардың барлығына бұл процедура жасалынып жатыр. Мына COVID-тан бастапқы толқыны қазір еліміздегі көптеген қосымша созылмалы ауруы бар адамдардың көбірек ұшырайтындығын көрсетіп тұр. Осыған байланысты қалада сіздердің тіркелген өздеріңіздің осы емханаға тіркелген қала тұрғындарының ішінде созылмалы аурулар бар қаншалықты және оларға белгіленген бекітілген медбикелер барлығы бар ма? Қандай жұмыстар жасап жатырсыздар сол кісілермен? Қазіргі таңда енді бізде жалпы Түркістан қалалық емханасында 75 аймақ бар, оның 15-і жалпы анау педиатриялық аймақ болса, қалғанының барлығы бізде жалпы тәжірибелі аймақтар. Яғни ол жаңағы туылған баладан еңбектеген кәріге дейін барлығын түгел сол мамандар қарайтын болады. Әр аймақта бір дәрігер 3 медбикемен қамтылған. Сол мамандар қазіргі таңда бізде мынау ауыл аралау жұмыстары деп айтамыз, соны күшейтіп жатырмыз. Яғни науқастарды үй жағдайында көру, активті түрде анықтау, табу, егер де қандай да бір сырқат белгілері басқалар анықталып жатқан жағдайда сол мезетте жаңағы анализ алу, ары қарай одан кейін емдеу сауықтыру бойынша іс-шараларды біз жүзеге асырып жатырмыз. Осы орайда мен қосымша айтатыным, біз мынау кешегі бірінші толқынның барысында жалпы сол кезде мынау білесіздер, қаламызда өте көп адамдар, жаңағы тұрғындар пневмониямен көптеп сырқаттанып ауырды. Осы сырқаттанған пневмониялардың енді білесіздер, енді адамның жасы ұлғайғаннан кейін қалдық белгілер өте көп қалады. Яғни ол өкпенің тінінің жаңағы қатаюы деген сияқты белгілер көптеп қалады. Яғни сырқаттанудан жазылғанның өзінде де қалдық белгілер болады. Осы қалдық белгілерді мен күресу, қайта қалпына келтіру мақсатында біз осы Түркістан қалалық емханасының базасынан осы жердің күндізгі бөлім, яғни бұл жерде реабилитациялық бөлімше ашып отырмыз. Ол жерде жаңа құрамында екі реабилитолог дәрігер жұмыс жасайды, массажистіміз бар, физиотерапевтіміз бар, және инфоконструктор бар, және мейірбикелеріміз бар. Яғни ол күнделікті жаңағы адамдардың үй жағдайында жасауға мүмкіншілігі жоқ, осы жерде мамандардың бақылауымен жасап,
өкпе тінінің қайта қалпына келтіру мәселесі бойынша біршама жаңағы жұмыс жасап жатыр. Емдеу жаңағы күндері, жалпы сауықтыру күндері науқастың жағдайына байланысты болады. 10 күн, 12 күннен 20 күнге дейін созылуға болады. Яғни ол науқастың өзінің жағдайына қарай пациенттің біз соған қарап бағамдап, сол арқылы біз қадағалап жасап отыратын боламыз. Қазір енді облыс мәртебесін алғаннан кейін Түркістан үлкен алып құрылыс алаңына айналып отыр. Осыған байланысты уақытша тіркеудегі адамдар да сіздерге келіп емделді ма? Мына құрылыс компанияларындағылар, болмаса басқа да осынша уақытша келіп жұмыс жасап жатқандар қалай тіркеледі? Қалай олармен жұмыс жасай аласыздар? Әрине, біздер мына облыс орталығы болғаннан бастап, мына сол күннен бастап білесіздер, мына мемлекеттік мекемелердің барлығы бізге келді. Мемлекеттік мекемеде істейтін барлық азаматтардың барлығы бізде осында бір жаңағы бір аймақ бар. Сол аймаққа барлығын бірге. Себебі ертеңгі күні жаңағындай шатыстырып алмау болмаса, басқа да бір нелер болмас үшін бір жерден келіп көрініп, бір жерден қайту мақсатында біз барлық мемлекеттік қызметкерлердің барлығын бір аймаққа тіркегенбіз. Олар өзі бізде тіркеуде жұмыс жасап жатыр. Ал енді мынау құрылыс бойынша құрылысшы болып жұмыс атқарып жатқандардың барлығы, әрине, иә, ол келгендердің барлығына біз тіркеуіне қарамай көмек беріп жатырмыз. Жедел көмектің барлығы тіркеуіне қаралмай көрсетіледі. Ал енді жоспарлы келіп тексерілу, қаралу мәселесіне келгенде міндетті түрде біз тіркейміз. Ол үшін бізде мына мемлекеттік портал бар, eGov деген. Сол арқылы тіркеу жасап, ары қарай сол бақылау жасап жатқан жағдайымыз бар қазіргі таңда. Мына COVID-19-ның бірінші толқыны барысында көптеген жерлерде дәрі-дәрмекті аса қымбатқа сату, сол дәрі-дәрмектің айналасындағы алыпсатарлықтар көп кездесті. Осы мәселенің алдын алу бойынша қазір бір орталықтан СК фармация арқылы дәрі-дәрмектер беріліп отыр. Осы дәрі-дәрмекпен қамту және мына техникалық жарақтандырылу қазір біршама күшейтілді ме? Әрине, егер де сіздер бұрын не алған болсаңыздар, мынау қоғам облыстық қоғамдық денсаулық басқармасының басшысы Пашинов Марат орынбасарының бірнеше интервьюларын нелерін барысында көрсетіп жатыр. Қазіргі таңда біз облыс көлемінде 2 айлық қор орталықтандырылған қор бар. Одан бөлек әрбір мекемеде, емдеу мекемесі, например, біз сияқты болмаса қалалық аурухана сияқты, әрбір мекеменің өзінде қосымша тағы 2 айлық қор жасақталынған. Яғни былайша айтқан кездегі сол жаңа бірінші толқын барысындағы жаңа дәрінің жетіспеушілігі деген сияқты мәселелерді болдырмау мақсатында орын алып отырған. Бұл орайда мынау жаңа облыс әкімі Өмірзақ Естаевичтің және де мына қала әкімі Рашид Абатұлдарының істеген әрекет жұмыстарының барысында сырт мемлекеттерден жаңағы дәрі-дәрмектерді кіргізу барысы бойынша, яғни біз сол арқылы біздер қазіргі таңда мынау қорды жасақтап, тас тұйнақта дайын болып отырмыз. Сонымен қатар енді көріп жатсыздар, мынау 77 жедел медициналық жәрдем автокөлігі келіп жатыр облысымызға. Облыстық жедел медициналық жәрдем станциясының несіне құзырына беріліп жатыр ол. Одан бөлек мынау жаңағы оттегі аппарат, өкпен жасанды аппарат дейміз ғой, солардан келіп жатыр. Сонымен қатар мынау жаңағы концентратор деп айтамыз, өкпенің жаңағы қанықтандырып беретін аппараттар бізде бұрын 90 болса, қазір 900-ге дейін жеткізілді. Сол себепті бұл өте үлкен ауқымды жұмыс. Төсек орындарының бәрі жасақталған, дайындалған. Енді әрине ол бірінші ненің барысында анық жіберілген жаңағы болған кемшіліктерменен сабақ алынып, қазір сол бойынша біз толық жұмыс жасап дайындап отырмыз. Негізі сақтансаң сақтаймын дейді ғой. Мына қазір жасыратын жоқ, қаламызда да көптеген жерлерде де өңірлерде белгілі болып жатқандай аздаған көлемде болса да құда шақыру, болмаса жаңағы беташар жасау, болмаса өткен жолы көкпар өткізу ойындарда осылай болып жатты. Осы секілді ойындарды, басқа да бұқаралық шараларды өткізбеу және осы COVID-19-ның екінші толқынына, үшінші толқында болуы мүмкін дейді. Осының алдын алу үшін әрбір адам, әрбір қала тұрғыны қандай сақтық шараларын жасау керек? Енді бұл орайда біз қазір айтудан жалықпаймыз, талмаймыз. Бұл маскалық тәртіп бірінші кезекте. Себебі неге біз маскалық тәртіп дейміз? Себебі бұл сырқат адамнан адамға тек ауа тамшылы деп айтады. Яғни ол біздің тыныс алу жолдарымыз арқылы, мұрнымыз, аузымыз арқылы жұғады. Сол себепті біз маскалық тәртіпті қатаң түрде сақтауды сұранамыз. Енді бұл жерде әрине бұл бір адам, екі адамның қолынан келетін шаруа емес. Бұл жерде мынау ел болып, жұрт болып, мынау жауапкершілік деген нәрсе болады. Осы жауапкершілікпен қарап, егер де әр адам өз денсаулығына, өз ағайын туысқанының денсаулығына жауапкершілікпен қарап, маскалық тәртіпті қатаң түрде сақтайтын болса, бұл ауруды жеңіп шығуға мүмкінділігі өте жоғары бізде. Қазір мынау істеніп жатқан шаралардың арқасында, мына Құдайға шүкір деп айтайық, қазіргі таңда мынау
болуы мүмкін карантинді біз арғай созып жатырмыз. Қазір мына министрдің өзі атап өтті ғой, оптимистік вариантпен біз келе жатырмыз деп. Ол дегеніміз, яғни біздің ауруханалар, төсек орындар яғни 10% ғана пайдалануда, ал біздің облыс көлемінде мүлдем бізде төсек орындар барлығы жасақталған күйінде дайын тұрмыз. Поэтому ол ауру жағдайда жатқан пациенттеріміз жоқ біздің. Соңғы тәулікті есепке алатын болсақ, например, соңғы тәуліктің өзінде біз облыс көлемінде бірде бір пациент коронавируспен тіркелген жоқ. Сол себепті бұның барлығы осы сақтық шараларының дұрыс сақталуын жаңағы қадағалап жатқан құзырлы органдардың барлығының қызметінің арқасы деп ойлаймыз. Бірінші кезекте адамдардан осы нәрсені сұранатқан болар еді. Бағанағы мына құдалық жиын деп айтамыз, әрине қуаныш қазақ болғасын тойламай тұра алмаймыз. Но бірақ ол жерде жаңағы екінші, жаңағы таяқтың екінші ұшы бар дейді ғой, екінші ұшында адамның өмір тұрғанын түсінсе дейміз. Енді әрине барынша айтып жатырмыз, қазір облыс қала көлемінде мобильді топтар құрылған, сол мобильді топтардың несіменен, көмегімен осында фактор анықталып, қазір жаңағы айыппұл салу, басқа болу, енді бұрынғыдан әрине азайды өткізілатқан іс-шаралар. Әлі тоқтап жатқан жоқ, жасыратын ештемесі жоқ. Енді ол бойынша біз әлі де халықтан сұраймыз, егер де жақыныңыздың өмірі, өзіңіздің өміріңіз маңызды болатын болса, бұндай шараларды өткізбеуге, ондай жерлерге бармауға тырысуды біз сұранған болар едік. Қазір енді осы COVID-19-дың қандай белгілері бар? Егер адам қандай бойында, қандай белгілер байқалса, дәрігерге жүгіну керек? Әрине, бұл о бастан ең бірінші белгісі, бұл коронавирус, бұл біріншіден дене қызуының көтерілуі. Дене қызуының көтерілуі, мына денедегі дел салдықтың болуы, бұлшықеттердің ауырсынуы, иістің және дәмнің сезудің болмауы немесе бұзылуы деген сияқты. Одан кейін ентігу және жөтел. Міне негізгі осы белгілер болған жағдайда аймақтық дәрігерге хабарласып, мүмкіндігінше үй жағдайына шақырса, аймақтық дәрігерлер үй жағдайында көмек көрсетеді. Бұл не үшін ондай деп айтамыз? Себебі ондай жағдайларда сіз өзіңізде болған болуы мүмкін сырқатты екінші адамға жұқтырмауыңызға абзал. Ол бойынша бізде мобильді топ құрылған, қалалық емхана көлемінде бізде 8 мобильді топ қазіргі таңда жұмыс атқарып жатыр. Яғни осындай белгісі бар азаматтар егер аймақ дәрігеріне хабарласса, үй жағдайында барлық жағдай көрсетіледі ол кісіге. Түркістандықтарға алдағы мерекелер кезінде де көпшілік жиналатын қоғамдық орындарда карантиндік талаптарды қатаң сақтау сұралады. Ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде дегендей, әрбіріміздің жеке бас гигиенасын сақтауымыз қажет ақ. Ескендір Ертай, Бағдат Ерсейіт, Тұран, Түркістан.